Kaydan bülüm aldı. Harun. Сәлем, достар, бізде бар арнасына қош келдіңіздер. Сіздермен бірге достар, мен Айша, менің каналыма қош келдіңіздер. Достар, жүнде бүгінгі менің видеом өте қызықты болады, себебі бүгін менде сіздердің жақсы көретін видеоларыңыз, яғни пранк. Я, достар, бүгін мен отбасыма пранктар жасайтын боламын. Қазір бізде үйде Мустафа бар, Фатима бар, Аружан бар, және мамам бар. Осы төрт адамға мен төрт пранк жасайтын боламын. Уже менде төртеуіне де төрт идея бар, сондықтан да қазір смело жасай берсек болады. Бірақ енді Мустафа ұйықтап жатыр, сондықтан да Мустафаға соңынан жасайтын боламыз. Но, достар, Мустафаға да прикольный пранк тауып алдым, сол үшін болады. Қазір енді мамама бір күшті пранк жасаймын. Ол пранкты, андай бір жұмбақ сияқты пранкты, бір қағаз керек, ол үшін қазір мен оның барлығын көрсетемін. Енді мен оны алдыңғы бір жыл бұрын ба жасағам ол пранкты, бірақ мамам точно айтам, ұмытып қалды ол пранкты. Вообще қалай екенін де соның барлығын ұмытып қалған шығар, сондықтан да міндетті түрде қазір мамамды тексеріп көретін боламыз. Олай болса сіздерге осы видеоны айт дегенім бітемін. Міндетті түрде лайк басыңыздар, менің каналыма тіркеліңіздер. Олай болса осымен мен видеомды бастаймын. 6:12 біз бастаймыз, кеттік. Короче, достар, мен қазір мамамды шақырдым. Мамам, кел. Қазан апай. Өте күшті нәрсе бұл, короче. Отырайын ба? Қазір мен сіздің неңізді оқитын боламын. Мысленіңізді. Ондай не дейді? Сайдан бірам, реально оқитын боламын. Давай? Давай. Дайынсыз ба? Дайынмын. Үшке бөлем, олар керек емес, короче, мынандай үш менде парақ. Қазір сізге үш сұрақ қоямын, сіздің осы үш сұраққа жауаптарын жазамын. Қазір бір кез келген адамның атын ойлаңыз. Мен санаймын. Кез келген, да? Ұлдікі болсын, қыздікі болсын. Или давайте только қыздікін ғана ойлаңыз. Давай. Ойладым. Қазір мен жаза алайын. Қызық болып тұр. Сағында қызық болып тұрмағыз ба? Осындай ат деп ойлаймын енді. Бірақ білмеймін, точно ма, точно емес па. Осылай жаздым. Енді бүйтіп ұстап отырыңыз. Ашуға болмайды, бірақ бүйтіп ұстап отырыңыз. Иә, осылай ұстап отырыңыз. Енді қандай қыздың атын айттыңыз? Қуасың ба? Жоқ, енді мен өзі жазып жатырмын ба оны? Бұтын өзі жазып жатырмын ба? Мына ішінен айтыңдаңызшы, жындысың ба? Жоқ, просто енді жауабын айтыңыз керек қой, енді мен тексерейін. А, сен ана жазып қойдың ғой, иә? Ішінде ада қыздың аты жазылып тұр. Сіз енді жауабын айтасыз, мен оны тексеремін. Аха. Енді кез келген бір санды айтыңыз. Ну, бірден давайте айтам ба, айтпаймын ба? Ой, айт, ойлаңыз. Бірден мыңға дейін. Бірден мыңға дейін. Ну, давай. Блин. Ну, это сложно. Мыңға дейін. А, мыңға дейін ба? А, мен онда асырып жүріппін ғой, тоқта. Не істеді? Типа ойымды алып алдың ба? Типа. Осылай істейміз. Бұл жер тоже сол не сұралған. Енді қандай санды айттыңыз? Мен жазып жатырмын уже жауабын аяқта. Точно ма? Иә. 6:12. Эй, мама, 6:12. Ну ладно. Менде сол. Мыңға дейін болу керек па? А, сенікі дұрыс болмай қалды онда. Мыңға дейін болса. Дұрыс болды, мен соны жаздым. Неге эй, мама дедің ғой? Айтуға болады. Біреу дұрыс емес, короче. Давай, давай. Енді бір стрелканы таңдаңыз. Оңға, солға, үстіге или астыға. Любой сол түрденің. Мхм. Ана мен жынды қылдым. Болма? Қандай таңдадыңыз? Оңға. Оңға, иә? Енді үшеуін бүйтіп араластырыңыз. Енді мына жерге түсіріңіз. Қараңыз, енді біріншісі қандай болды? Ал 6:12 қандай сан деген кезде сен таппаған ғана мен айттым ғой, Айша. Жоқ, 6:12 міне екінші қандай сан болды. Мына жерде бізге Каусар. Жоқ,
сосын оңға таңдадыңыз, дұрыс па? Иә. Мен стрелка оңға қарап тұр. Қайсы стрелка оңға қарап? А! На деген. Немене не істеп отырсың? Қайдан біліп алды? Аружан? Жоқ, айтпа. Міне, жаңа бірінші сұрақ қойдым мен мамама. Оңға деді. Адамның аты, иә, Кәусар, міне дұрыс жазды ма? Деп Кәусар деп отыр. 6 7 12. И стрелка оңға қарап тұр. Сен жа біткен кезде точно алып алдың ба? Да, реально алып алдым. Реально. Айтшы, айтшы. Короче, бірінші, ең бірінші қағазға мен просто бүйтіп стрелканы қойдым да. Потом сізге типа адамның атын жазған сияқты бүйтіп бердім. Енді оңға шықты ғой. Болды. Солға да можно, оны солға да, оңға да, үстіге де, астыға да сөйлеу. Лақамат етіп отырған нам енді, капец. Сосын мен сенің жауабын сұрадым. Бетез алдың. Иә, Кәусар дедіңіз, иә? Сен Кәусар деп жаздың. Иә, бірақ мен типа сан жазып отқан сияқты болдым да, и Кәусар деп жаздым өзіге. Потом сізге бердім, и потом сан дедіңіз, санды 6, 7, 12 деп жазып салдым. Е-мое. Пранк удался? Удался. Мамам легко алданып қалды. Алдында мен сізге тоже жасам. А, мен Аржанға жасаған екем ғой, достар. Аржан, помнишь, да? Бірнеше ай бұрын мен Аржанға жасағам. Вот, сол кезде мен ойлағам, мамам есімде қалып қалған жоқ деп сөйтсем деп Аржанға жасаған екен ғой. Аржан ол кезде сенімге қойған, бірақ сіз сен қалдыңыз. Енді мен қайақтан білейін. Еще бүйтіп қояды ғой басымды, бүйтіп қояды ғой бүйтіп қояды. Реально ғой, енді отыр. Кеше остеопатқа бардым да, содан не қылған екен, бұл да сөйтіп бірдеңе біле ма деп ойлағаным ғой. Все, достар, пранк удался. Сеніп қалдым. Достар, бірінші пранк жүзеге асты, енді екінші пранк менде, наверное, Аружанға болады. Ол осы есікпен болады, сондықтан да өте қызықты болайын деп тұр. Короче, достар, бастаймыз. Мына анализге жасаймын. Аружан қасымда жатқан бөлмеде жатыр. Ой, қасымда тұрған тесікке да. И сондықтан да маған ақырын істеу керек. Қазір бәрін өздеріңіз көресіздер. Аржан! Короче, Аржан алданбайды, сол үшін Фатимаға. Фатима, келш! Мен аяқта бір новый Roblox ойынын таптым. Ашшы есікті! Почему ты разозлилась? Потому что это не нравится! Не, не было. Неге. Айцай, неге. Почему тебе не понравилось? На тапочки деген слишком қатты болды. И на басқа жаман ауырады. Сондықтан мен папамдыкын ғана сей салдым. Екен реально представьте, на бастарыңызға тисе. Капец болады, нет, сол үшін осыны істемедім, наоборот, маған істедім. Короче, достар, қазір мен ноутбукты аламын да, басқа бөлмеге шығып, Фатимаға пранк жасайтын боламын, қорқытып, короче. Потому что енді өте қызықты пранк болайын деп тұр, жаңағы себебі пранк өтпей қалды. Фатима мен естіп тұрған жоқ, ол әсі телевизорға кіріп кеткен, сол маған как раз керек. Қазір көрсетемін бәрін. Қазір мен как раз бастаймын, кеттік достар, ема, қорқып тұрмын.
қазір болған кезде. Фатимаға да, еще мама да пранк жасадым. Бұл пранкты мамам да көрді. Мамсыз қорықтыңыз ба? Басында Фатима, короче, ойлап қалды. Анда деген мамам да деп. Мен де құртыкен деп қалды. Маған жүгіріп кетті. Мен анаға деп деп болам ғой. Ну подожди, тебе понравилось, как ты испугалась? Не, вообще класс. Я мне слышно. Мен де жүгіріп қалды. Ой, өте қиын емес анда. Қорқынышты емес видеодан. Ужас, сэр, бәрін өздеріңіз көрдіңіз, сэр. Мен уже, прикиньте, Аружанға да, ой, Аружанға деп, мамама да, и Фатимаға да пранк жасады. Келесі менде пранктар өте қызықты болады. Короче, достар, менің келесі пранкым мынау мистерға болады. Мустафа, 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 міне, Мустафа, қара. Ай-ай! Қазір енді Мұстафаны мен салон жасатып қараңыздар бүйтіп бояндырам. Қазір барлықтарын өздеріңіз көресіздер. Қазір достар, біз Мұстафаға салон красоты боламыз. Аня, Аня, қара, Мұстафа, қара, қара. Пока что мынандай нан бере тұрайық. Мынандай бізде блеск, короче, еріне. Потом мынандай достар, прикиньте, палетка. Қазір мен Мұстафан бояймыз. Бұл енді өте күшті пранк мамам үшін, және де Мұстафа үшін болады. Мынау білмеймін, крем для младенцев, дейді. Бұны білмеймін қайда жағатынын. Но біз бүгін бұны увлажняющий крем қылып Мұстафаға жағатын боламыз. Мұстафа, саған нормально ма? Мамам білмейді бұны. Сонда мамам үшін өте күшті болады. Тебе норм? Да, болды мынау жетеді. Болды, қараңыздар, достар. Ай, мынау. Мұстафа, это нормально, да? Не плачь, не плачь. Это специально такая у нас. Осылай істейміз, қараңыздар. Жазбаңыздар, то, что мен бұны қинап жатырмын. Бұл өзі сөйтіп айтты, достар. Өзі сөйтіп айтты. Маған, пожалуйста, салон красоты жасап беріңдер, сөйтіп. Мұстафа нақы қарайды. Пожалуйста! Қара, Мұстафа, қара. Бірінші нәрсеміз бітті. Екінші нәрсеміз нан бере тұрайық. Екінші нәрсе осындай бізде. Нан сыйлықтың соңына дейін. Бірінші мынаны істейміз, достар. Мынау енді самый, ой, кешірі, лучше болады. Себебі... Такс, Мұстафа, выбирай, какой же цвет? Қандай цветпен істейміз? Такс. Давайте... Давайте көк, да? Көк как раз ударыски, міне. Бейін енді көзін қалай жұмдырамыз бұның. Мұстафа!
Блин, что вышло? Ладно, достар, вроде бы нормально. Келесі көзі. Ішіне кіріп атқан жоқ, уайымдамаңыздар. Өте күшті жарайсың, Мұстафан. Және де кішкене сары қош жерек, е? Көрінбейді екен бәрі. Және де міндет түрде осында қара түсті аламыз, және де... Осындай ұсыз аламыз, е? Және де бізде ең соңғысы осындай білезік. Мұстафа, бұл сен үшін. Біз енді еріне жақпаймыз, себебі бет жағасылы. Бұл себебі бұл жек қойады. Еріні сұртына жағамыз көрші. Мұстафа, қолын тартшы. Қара, ай-ай, ай-ай. Болды. Жылама, Мұстафа, жылама. Не болды? Ой, фу! Өте әдемі макияж деп есептеймін. Енді мамамның реакциясын көреміз. Ненан түрі. Мұстафа бер қараш. Балам. Мұстеп. Мұрт қағын. Ей, сұмырым. Қоямаңдар қашы баламды. Әкел. Әкел. Түрің істетті. Крем жақтық. Басың істеймін. Крем жақтық. Тен жақтық. Және де осындай мұрт салып берді. Сонда бұл бесплатный салон красоты. Чаплин бет сол сияқты. Әке бетін жуамыз. Жаным жаным. Жаным жаным. Достар, менің пранктарым аяқталды. Бүгін достар... Пранктарым аяқталды. Бүгін достар, мен Фатимаға 2 пранк жасадым. Мамама 3 пранк жасадым. Сонымен бізде 5 пранк, және Мұстафаға да 6 пранк жасадық. Сонда мен... Аржанға, просто Аржан менің ассистенткам болды да, бұның кішкен көмектесті. Сол үшін Аржан біліп қоятын еді тұрсы, мен пранк жасаймын. Сол үшін жасамадым Аржанға. Вот, Мұстафаның түрі енді айта алмайым бар. Чаплин бақапсын ғой сені, Чаплин. Жүгіртінен тазылау көріп Чаплин жасапты. Өте күшті. Маған қатты ұнады, сіздерге де ұнады, е? Сіздерге де ұнады, е? Ұнамады маған. Маған бәрін сізге ұнады. Дымда ұнамады. Осы мен... Чаплин ғып көзін көгертіп. Мен жылаған дауысына келсін, жыланым, жыланым. Папа Костин. Осы мен енді менің пранктар жинағым аяқталды. Сіздерге осы видео ұнады деген үміттемін. 6 пранк сіздерге өте күшті ұнады деген үміттемін. Маған қатты ұнады. Сондықтан сіздер тағы да пранкқа идеялар жазып кетіңіздер. Мен міндетті түрде соларды орындайтын боламын. Ал болса, келесі видеода кездескенше, қош сау болыңыздар.